Ассаламу алейкум, ардақтағайын эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандыда 6-шы бекет көркен фильмінің алғашқы жабық көрсетілімі өтті. Бұл фильмге 2010 жылдың 22 маусымында Ақтау қаласындағы дүзеу мекемесінде орын алған оқиға негіз болған. Шахарымызда Армысын әз Наурыз атты жас ақындар айтысы өтті. Жыр байгесіне әр ауданнан жалпы саны 20 ақын қатысты. Қарағандыда спорттық балық аулаудан әлем чемпионаты жалауын көтерді. Самарқан су қоймасында ұйымдастырылған додаға алыс жақын 13 шет мемлекеттің өкілдері қатысып жатыр. Қарағанды облысында денсаулық сақтау және білім беру саласында ақпараттық порталдар мен мобильді қосымшалар мен күнделікті қолданушылар саны өсіп келеді. Кезекті аппараттық кеңесте цифрлық жүйеге көшу бағдарламасын жүзеге асыру мәселесі талқыланды. Бүгінгі таңда Қарағанды облысы денсаулық сақтаудың бірыңғай ақпараттық жүйесі толығымен жұмыс істейтін елдегі жалғыз аймақ болып табылады. Ол 2016 жылы енгізіле бастады. Ал 2017 жылдың соңына қарай бұл жүйе барлық медициналық мекемелерде іске қосылды. Бұл науқастардың медициналық тарихын бақылауға мүмкіндік береді. Кешенді медициналық ақпараттық жүйенің көмегімен белгілі бір клиниканы немесе дәрігердің жұмысын сапасын бағалауға, сонымен қатар жедел жәрдемнің аурухананың және аудандық дәрігерді қадағалауға болады. Күн сайын жаңа жүйені пайдаланушылардың саны да артуда. Бұл жөнінде облыстық әкімдікте Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Алмас Айдаров хабарлады. Цифровизация здравоохранения. У нас есть определенные индикаторы. Денсаулық сақтау саласын цифрландыру бойынша бізде белгілі бір индикатор бар. Ол белсенді түрде халықты кешенді медициналық ақпараттық жүйеге және бағдарламаға тарту болып табылады. Онда 70 мыңға тарты адам саны тіркелген. Біз апта сайын тексеріп отырамыз және 5-6 мыңға өскені байқалады. Бұл деген жақсы көрсеткіш. Білім беру саласында да автоматтандырылған үдерістер бар. Қарағанды облысы балабақшаға электронды кезек атты республикалық пилоттық жобаға қатысуды. Сондай-ақ өткен оқу жылында аймақтағы 230 мектеп электронды журналға ауысқан болатын. Ал ата-аналар үшін Edumark мобильді қосымша жасалды. По образованию также мы преодолели 100-тысячный порог пользователей приложения Edumark. Білім беру саласына келетін болсақ, 2-3 апта бұрын Edumark бағдарламасына 100 мың адам тіркелген. Қазір 106 мың қолданушы бар. Біз бұл көрсеткіш туралы қосымша есеп береміз және осы пилоттық жобаға қатысты екі бағытта жұмыс жасаудамыз. Бүгінгі таңда Қарағанды облысындағы цифрландыру деңгейінің жоғары көрсеткіші денсаулық сақтау салаларында 65% және білім беру 48% құрайды. Екінші орында қоғамдық тәртіпті қорғау саласы 20%, ал қоғамдық көлік пен коммуникацияларды цифрландыру деңгейі әзірге 10%-бен ғана шектеліп тұр. Айжарқын Сисен, Жасұлан Мұқылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды қаласының әкімдігі 16 наурыз күні сағат 15:00-ден бастап азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының филиалдары, халыққа қызмет көрсету орталықтары бөлімшелерінде Қарағанды қаласының жергілікті атқарушы органдары көрсететін мемлекеттік қызметтер жәрмеңкесін өткізеді. Ондағы мақсат электронды мемлекеттік қызметтерді насихаттау және қарағандылықтарға мемлекеттік қызмет көрсету тәртібін, сондай-ақ азаматтарға арналған үкімет және электрондық үкімет порталы арқылы қызметтерді алудың артықшылықтарын түсіндіру. Жоба аясында Қарағанды облысындағы жұмыспен қамту, ветеринария, тұрғын үй қатынастары, жер қатынастары және сәулет, коммуналдық шаруашылық, спорт, ахат бөлімдері, кәсіпкерлік және ауыл шаруашылығы, білім саласының мамандары халыққа мемлекеттік қызмет көрсету бойынша консультациялық әдістемелік көмек көрсетеді. Мемлекеттік қызметтер жәрмеңкесі экранда көрсетілген мекен-жайларда орналасқан халыққа қызмет көрсету орталықтары бөлімшелерінде өткізіледі. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың 5 әлеуметтік бастамасының бірі Қазақстанның білім беру жүйесіндегі 10 өзгерістерге арналған. Атап айтқанда, биылғы оқу жылында талапкерлер үшін қосымша 20 мың грант бөлінбек, ал бұған дейін мемлекеттік гранттар саны 54 мыңнан аспайтын еді.
Білім саласындағы елбасы бастамасы бүкіл жастарды қуантты. Әсіресе 2022 жылдың соңына дейін студенттерге арналған 75 мың орынға жана жатақханалар тұрғызылатыны. Яғни бұл болашақ мамандар үшін жатақхана тапшылығын бір жола шешеді. Ал биылғы оқу жылынан бастап талапкерлер үшін қосымша тағы 20 мың грант бөлінбек. Оның ішінде 11 мыңы техникалық мамандықтардың бакалаврлық білім алуына арналған. Бұл өз кезегінде қазіргі уақыттағы сұранысқа ие болатын жана мамандықтарды даярлауға мүмкіндік береді. Яғни инженерлер, ақпараттық технология, робототехника, нанотехнология саласының мамандары. Техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарында оқып жатқан студенттер үшін жоғары білім алуына үлкен мүмкіндік туып отыр. Яғни бұл жақсы бастама болып табылады. Әр қарай білімдерін жетілдіріп дамытуына. Сонымен қатар жатақхана мәселесі де көтеріліп отыр. Өзімізде, яғни студент болған кезімізде, яғни жатақхана мәселесі қиындау болатын. Қазіргі таңда елбасының жолдауы бойынша, яғни 2022 жылға дейін 75 мың орындық жатақхана салыну көзделіп отыр. Бұл деген үлкен көрсеткіш болып табылады. Біз енді осы үшінші бастамасын, яғни қол жетімділігін және жатақхана мәселесін жетілдіру туралы толығымен қолдаймыз. Және де осыған ат салысуға бар мүмкіндігін саламыз деп айтамын. Қазіргі заманда дамыған 30 елдің қатарына кіру үшін біз техникамыз, технологиямыз мықты болу керек. Сондықтан осындай мамандықтарды жетілдіру басты мақсат болу керек. Елбасы атап көрсеткендей, бүгінде 530 мыңнан астам студент жоғары оқу орнында білім алуда. Алайда олардың 30% ғана мемлекеттік грант есебінен оқиды. Тағы қосымша білім гранттарының артуы жоғары оқу орындарына түсе алмай жүрген жастардың мәселесін шешіп, білікті кадр дайындауға мүмкіндік береді. Айжырқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда 6-шы бекет көркем фильмінің алғашқы жабық көрсетілімі өтті. Бұл фильмге 2010 жылдың 22 маусымында Ақтау қаласындағы түзеу мекемесінде орын алған оқиға негіз болған. Туындыны Аю Синема компаниясы хабар агенттігімен бірлесіп жасаған. Фильм туралы толығырақ алғашқы көрермендер қатарында болып қайтқан арнамыздың тілшісі баяндайды. Бұл фильмде 2010 жылы Ақтау қаласындағы түзеу мекемесінде болған оқиға бейнеленген. Сол жылдың 22 маусымында 23 жазасын өтеуші 6-шы бекетке шабуыл жасап қашпақ болған. Бірақ сол күні 6-шы бекетте күзетте тұрған Ербол Отарбаевтың сондай ақ 66-56 әскери бөлімінің және Ішкі істер министрлігінің арнайы бөлімшесінің күштерінің арқасында қылмыскерлердің ойлаған істері іске аспай, барлық сотталғандар құрықталған еді. Орталық өңірлік қолбасшылығының командирінің бірінші орынбасары Оларбек Әбікеевтің айтуынша, осы уақытқа дейін еліміздің тарихында мұндай фильм болмаған. Өздеріңізде білесіздер, мұндай фильм еліміздің тарихында болмаған. Бұл мемлекеттік тапсырыс бойынша түсірілген болатын. Әрине, осы туындыны жастарды дұрыс бағытта тәрбиелеуге, патриоттық сезімін оятуға бағытталған. Менің ойымша, жас ұрпақ қазіргі таңдағы батырларды білуі керек. Әскери қызметті орындау кезіндегі көрсеткен батылдық пен ерлігі үшін елбасының жарлығымен Ербол Отарбаев 3-ші дәрежелі Айбын орденімен марапатталды. Содан соң Ербол ұлттық гвардияның әскери институтын бітіріп, қазіргі таңда әскер қатарында офицер ретінде адал қызмет етуде. Жабық көрсетілімге келген қонақтардың сөзінше, осындай туындылар өсіп келе жатқан жас ұрпаққа дұрыс бағытта тәрбие береді. Сондай-ақ фильмді көрген жастардың патриоттық сезімдері оянып, отанына, еліне деген махаббаттары арта түсетіндігін де айтып өтті. Этот фильм «Шептой пост» на сегодняшний день, он очень своевременный фильм. Фильм өте жақсы түсірілген, маған ұнады. Әсіресе, туындыда еліміздің әскер қатарындағы азаматтарымыздың ерлігі жақсы бейнеленген. Барлық қаламыздың тұрғындарын, әсіресе жас буынды осы фильмді көруге шақырамын. Туынды бір жыл көлемінде Алматы облысындағы екі әскери бөлімде түсірілген. Фильмнің қоюшы режиссері Серікбол Өтебергенов. Басты рөлдерді қазақстандық актерлар Сан Нұржан Сүлейменов, Жаслан Өмірбеков, Серік Салықбаев және тағы да басқалары сомдаған. Сонымен қатар фильмде ұлттық гвардияның сарбаздары мен офицерлері де бар. Батыр Ербол Отарбаев түсірілімге қатыспаған. 6-шы бекет фильмінің тұсауы 14-ші наурызда кесілген болса, 15-ші наурыздан бастап халық назарына ұсынылады. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ
хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертен біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Жол салу, әлеуметтік нысандардың құрылысы, көгалдандыру және өзге де жұмыстардың сапалы орындалуын қоғамдық бақылау картасы жобасы назар қалады. Бұл жөнінде өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен баспасөз конференциясында мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Қарағанды облысы бойынша департаментінің басшысы Жандос Сәрсенов мәлімдеді. Сондай-ақ қоғамдық бақылау картасы ауылдық елді мекендерде құрылған бюджет қаржысының мақсатты жұмсалуына да бақылау жасайды. Қоғамдық бақылау картасы үш бағытта жұмыс істейтін болады. Алғашқысы танымал әлеуметтік желілер мен кол орталық арқылы, екіншісі қамқор мобильді қосымшасы және үшіншісі аймақтық бақылау топтар арқылы жүзеге асырылмақ. Арнайы құрылған бақылау топтарының негізгі мақсаты тұрғындарға мемлекеттік қызмет түрлерін көрсететін органдарды бақылау, олардың тиімділігі мен қол жетімділігін тексеру. Мемлекет басшысына жүріп жатқан бүгін іс-шара болсын, қандай да бір мемлекеттік бағдарламаның қарсы жүргізіліп жатқан бір жолды жөндеу болсын, су құбырын жүргізу болсын, немесе қандай да бір әлеуметтік салада салынып жатқан объект болсын, оның сапасын бақылау болады. Сондықтан да бұл арнайы құрылған комиссия жоқ. Осы жаңағы айтып кеткен үш форматқа келіп түскен ақпараттар болатын болса, сол форматта түскен ақпараттарды біз қарастырып, тиісті мемлекеттік орындарға жіберіп, тез арада сапалы шешім қабылдау үшін өзінің септігін тигізетін болады. Сондай-ақ облыстың барлық қалалары мен аудандарында аймақтық арнайы мониторинг топтарының желісі құрылды. Енді аудандар мен ауылдық округтердің тұрғындары әлеуметтік нысандардың, автомобиль жолдарының және басқа да тікелей аймақтық топтар арқылы құрылыс жұмыстарының барысын бақылай алады. Бұл өзара қарым-қатынас схемасы бюджеттен бөлінген әрбір тиынға қоғамдық бақылауды қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Негізгі тапсырмалардың екендігін айтып кеткім келеді. Отаны мен халқына адал қызмет ету мемлекет қызметшілерінің жұмысы осымен бағаланады. Сондықтан халыққа сапалы мемлекет қызмет көрсету әрбір мемлекет қызметшінің парызы болып қала береді. Брифингте атап көрсетілгенде мұндай жұмыс алғаш рет жүргізілуде. Бұл бастама жол және әлеуметтік нысандар құрылысы, медицина, білім беру және басқа салаларда сыбайлас жемқорлық көріністерін байқаған тұрғындарға пікірлерін ашық айтуға және жемқорлықтың алдын алуға мүмкіндік береді. Ажырқын Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мамандық таңдауда қателік жасамау және табысты жұмыс істеудің сыры неде? Осы аталған маңызды сұрақтарға рухани жаңғыру практикасы бағдарламасының оқу семинарында жауап берілді. 25 жоғарғы сынып оқушысы 2 күндік семинарда кәсіби бағдарлау ерекшеліктерімен танысты. Соңғы жылдары Қазақстанның динамикалық дамып келе жатқан экономикасында білім беру стандарттары мен еңбек нарығының қажеттіліктері арасындағы сәйкессіздік байқалады. Қазіргі кезде 4-ші индустриалды революция жағдайында талап ететін болашақ кадрларды оқыту өзекті мәселе. Бұл мамандарды даярлауда мектеп оқушыларын кәсіптік бағдарлау саласындағы ірі жобалардың жоқтығымен байланысты. Осыған орай рухани жаңғыру практикасы жобасы жастар ортасында жұмыспен қамту және қайта даярлау стратегиясын жүзеге асыруға бағытталған. Этот проект ориентирован на формирование прагматизма при выборе своей профессии. Сіздер білесіздер, я бізде қазірдің өзінде көптеген талапкерлеріміз оқудың сапасына назар аудармайды, немесе әрі қарай дұрыс пайдаланбайды. Бұл деген үлкен мәселе болып табылады. Бүгінгі таңда әр 5-ші адамда магистратура бітірген дипломдары бар. Шын мәніне келетін болсақ, университетке осы дипломды алып шығу үшін ғана оқуға түседі. Ал бұл жоба прагматизмнің қалыптасуына және дұрыс мамандық таңдауға бағытталған. Кәсіптік бағдарлау болашақ талапкерлердің қабілеттерін және жұмыс саласын анықтауға мүмкіндік береді. Егерде шетел мектептерінде кәсіптік бағдарлау математика немесе география сияқты маңызды пән болып табылса, Қазақстандағы жағдай өзгеше. Көптеген жағдайда болашақ мамандықты таңдауда үлкендердің кеңесі шешуші фактор болып табылады. Ал жоғары сынып оқушылары мектепте кәсіптік бағдарлау қажет екенін алға тартады.
мамандық таңдауда әрдайым өзін жүрек таңдаумен таңдау керек. Және осы семинар ол таңдауға өте бір пайдалы әсерін тегізет деп ойлайым. 25 қатысушы 2 күндік семинар-тренингте көптеген маңызды ақпаратты алғандарын жеткізді. Ал ұйымдастырушылар болса, талапкерлерге тиімді жұмыс істеу механизмдер мен еңбек нарығындағы өзгерістер туралы толық айтып берді. Сондай-ақ блиц сауалнама және тестілеу өткізді. Іс-шара аяқталғаннан кейін оқушылар пайдалы ақпаратпен қоса мотивация алғандарын мойындады. Айжарқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда көмекей әулие Бұқар Жыраудың 350 жылдығы, зар заман әдебиетінің көрнекті өкілі Шортанбай Қанайұлының 200 жылдығына арналған «Армысын әз Наурыз» атты ақындар айтысы өтті. Жыр бәйгесіне әр ауданнан жалпы саны 20 ақын қатысты. Шын жүректі анықтаған айтыста шайырларымыз мемлекетіміздің тәуелсіздігі және қазақ елінің қалыптасуына зор үлес қосқан даңқты бабалар мен ұлтымыздың ұлттық мерекесі Наурыз мейрамын жырға қосты. Қазақтық алаңында кесілмеп пен қазақтың қабырғасы сөккен қолдар. Осы күнім солардың арқасы ғой, дауасын тауып жатса деппен залдар. Ағайын Шортанбай Бұқарлар біз үшін неткен бейіт, неткен заңдар. Жыр додасы ұлтымыздың көнеден тамыр тартқан мейрамы көрісу күніне түспа-түс келді. Бұл айтыста жас өрендердің өсіп келе жатқаны байқалады. Оның ішінде республикалық додаларда жүлделі болып жүргендер де бар. Жалпы 20 ақын қатысып 10 жоба айтысты. Жыр додасының өткізіліп келе жатқанына 13-14 жыл болды. Жүлде қорына мәдениет басқармасынан 1 миллион теңге бөлінген. Бұл Наурыз айтысы ақын Шортанбай Қанайұлы мен Бұқар Жырау Қалқаманұлының мерейтойларына арналды. Айтысты облыстық арқа айтыс ақындары мен жыршы термешілер мектебі ұйымдастырып, екі бас жүлдені Шет ауданы мен Бұқар Жырау ауданы тағайындады. Айтысты көру үшін Константин Станиславский атындағы өнер театрына көрерменнің лық толып, ине шаншар орын болмауы дәстүрлі өнеріміздің өлмейтіндігінің дәлелі дейді ұйымдастырушылар. Қарағанның төріндегі «Армысың әз Наурыз» айтысы Бұқар Жырау Қалқаманұлының 350 және Шортанбай Қанайұлының 200 жылдығына арналып отыр. Шын мәнінде Қарағанды жұртшылығының айтысқа сусап қалғанын, бүгінгі мына театрға сыймай сырттағы қаншама адамдардың кіре алмай кеткенін көріп отырмыз. Бұл жырға деген, өзімнің өнерпаздарына деген, жалпы біздің елім деп, жерім деп жырлап өткен баба жырауларымызға құрмет деп білеміз. Жыр додасында қоғамдағы өзекті мәселелер де қозғалды. Атап айтқанда, ұлттық дәстүрді ұмытқан жастар, шахтинскіде көтерілген кеншілер, шенеуніктердің жемқорлығы, олардың қазақ тілін білмеуі, әншілердің сахнаның қасиетін сыйламауы, қалаулым сияқты мәдениетсіз, мағынасыз телебағдарламалардың көбеюі сияқты көкейтесті мәселелер көтерілді. Сонымен қатар, қазақ елі үшін жылдың басы саналатын Наурыз мейрамы қысқа жаңа жылдың көлеңкесінде қалып, өз дөңгейінде тойланбайтындығы да айтылды. Қазылар алқасының төрағасы Аманжол Әл Тайып, бұлар жас ақын болғандықтан келесі жолы айтыстан бұрын ел алдында тұшымды сөз айта алатын ақындарды іріктеп шығару керек дейді. Бауырларымыз бен қарындастарымыздың аяқ алысы бізді қуантты. Өйткені мындай бір мәселе бар. Бұларға анау алаштың алқасындағы 120 мыңнан тұлпар болып жүрген майталман ақындарға қоятын талаптардың барлығын қоя беруге болмайды. Қазақта сөз бар: балапан қанаты ұша жетіледі дейді. Бүгінгі айтыс өте тартысты өтті, менің көңілімнен шықты. Себебі бұл жерде жай ғана ақындар қатысқан жоқ, облысқа белгілі өте мықты ақындар қатысты. Жалпы айтысқа дайындалу барысында көптеген жұмыстар жасадық, оңай болды деп айтпаймын. Айтыстың қорытындысы бойынша екі ақынға қос бас бәйге берілді. Нақтырақ айтатын болсақ, Шортанбай Қанайұлы атындағы Шет ауданы тағайындаған жүлдені Бегарс Оспанов, Бұқар Жырау Қалқаманұлы атындағы жүлдені Доскей Ботпай иеленді. Бірінші орын Мұхтар Әділіп, екінші орын Сырым Бейсенхан мен Еркеғали Бекболат, үшінші орын Абзал Мақаш пен Нұрмұхаммед Байсүгіров хан жағасына байлады. Сондай-ақ 50 мың теңге көлеміндегі Кеншімбай ақын атындағы жүлдені облыстық мәслихат депутаты меценат Бекзат Алтынбектікті. Айтысқа қатысқан барлық ақындарға ақшалай сыйлықтар тапсырылды. Өнер сүйер қауым үшін құлақ қағыс. 22 Наурыз күні 1-ші Қарағанды телеарнасы мерекеге орай ақындар айтысының толық нұсқасын көрсетеді. Ерік Нарын, Аман Қожанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Өкілі домбыра. Дәл осындай атаумен шахарымызда өнер жарысы өтті. Нөмірі 102-ші білім ордасында өткізілген күй шеберлерінің бәсекесіне 100-ге тарта мектеп оқушысы қатысты. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылған бұл байқау осымен 2-ші мәрте өткізіліп отыр. Міне осылай қатысушылар тепенгок күйін бірге орындап сайысты бастады. Бұл байқауға 70 мектептен жиналған 100-ге тарта оқушы қатысты. Солардың бірі Оспан Ализа. Нөмір 17-ші мектептің тәрбиеленушісі домбыра тартумен 4 жыл айналысып келе жатқан көрінеді. Осы сайысқа Ализа 2 ай көлемінде дайындық жасағанын айтады. Жас күйші осы жарыста Көріғұлы күйін орындады. Көріғұлы деген күйді ансамблмен және де өзім жалғыз едім. Мен осы домбыра аспабын таңдадым, себебі ол одан ойнаған өте ұнай және де өте қызықты аспап деп ойлаймын. Бұл байқау білім басқармасының қолдауымен 2-ші мәрте өткізілді. Жарысты ұйымдастырудағы басты мақсат оқушыларды патриоттық және рухани адамгершілікке тәрбиелеу, ұлттық мәдени құндылықтарды насихаттау. Сондай-ақ ұйымдастырушылар шаһарымызда шығармашыл дарынды жастар көп екендігін де тілге тие кетті. Байқау 4 кезең бойынша өткізіледі. Ол домбыра ансамблі және жеке орындаушылар. Жеке орындаушылар 3 жасқа бөлінген, жас орындаушы, орта және жоғары үлкен жастағы орындаушылар болып, мектеп жасындағы балалар 3-ке бөлініп өткізіледі. Қатысушылардың өнеріне білім бөлімінің өкілдерінен тағайындалған қазылар алқасы баға беріп отырды. Ал 100-ден жүйрік шыққан жас орындаушылар Қарағанды қаласының білім басқармасының грамота және алғыс хаттарымен марапатталды. Айдар Дәуренұлы, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда спорттық балық аулаудан әлем чемпионаты жалауын көтерді. Самарқан су қоймасында ұйымдастырылған додаға алыс жақын орналасқан 13 мемлекеттің өкілдері қатысып жатыр. Бұл чемпионат Қазақ елінде 2-ші мәрте, ал шаһарымызда 1-ші рет өткізілуде. Бұл чемпионат Қазақ жерінде алғаш рет 2012 жылы Алматы облысында ұйымдастырылған болатын. Биыл да қазақстандық азаматтар қайтадан өткізуге өтініш білдірген. Ұсыныстар қабылданған соң ұйымдастырушылар жарысты арқа жерінде өткізуге бел буған көрінеді. Олардың сөзінше орын таңдау қиын екен. Себебі жарыс өтетін жерде балық жеткілікті болу керек және қатысушыларға бірдей жағдай жасалуы тиіс. Подается заявка, если... Алдымен ФИПСЕТ ұйымына өтініш тасталады. Бұл спорттық балық аулау бойынша ең маңызды ұйым болып табылады. Оларға өтініш берілген соң техникалық комиссия келіп жарыс өтетін жерді, судың деңгейін, балық түрі жеткілікті ма, соның бәрін тексереді. Себебі барлық қатысушыға бірдей жағдай жасалу керек. Өтетін орын барлық талаптарға сай болса, чемпионатты өткізуге рұқсат беріледі. Барлық талаптарға сай келген Самарқан су қоймасы сәтті таңдалып алынған көрінеді. Сарапшылардың сөзінше бұл жер чемпионаттың өтуіне өте қолайлы жер екен. Басты ерекшеліктердің бірі бұл аймақтағы мұздың қалыңдығы 1 метрден асады. Бұл жарыстың қатысушыларының көбі бұрын соңды 1 метрден асатын мұзда балық аулап көрмеген. Солардың бірі тәжірибелі балықшы Юрий Шорс. Беларусь республикасының өкілі бұған дейін мұндай мұзды көрмегендігін айтады. Оның сөзінше бұл жер балық аулауға өте қолайлы. Өте тамаша жер. Маған қатты ұнады. Мұз қалың болса да өте әдемі және тап-таза. Бұрын соңды мұндай көрген емеспін. Бұған дейін көрген ең үлкен мұздың қалыңдығы 80 сантиметр болған. Ал мына жердікі одан да үлкен. Ештең етпес. Үйреніп алармыз. Бүгінгі таңда Самарқан су қоймасында әлемнің 13 елінен жиналған 80 қатысушы бақтарын сынауды. Жеңілпаздар жеке және командалық бәсекеде іріктелінеді. Бұл чемпионатта еліміздің намысын Павлодар, Қостанай және Алматы облыстарынан келген балықшылар қорғайтын болады. Жарыста ауланған барлық балық түрі шаһарымыздағы балалар үйіне жіберіледі, дейді ұйымдастырушылар. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызды келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 420649 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалап оқи аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.